Жайық пен Дилбар арнайы алынып отыр YouTube сұхбатына. Неге десеңіздер, енді негізінде қанша жерден арада бір шытырман оқиға болмасын, бір-біріне деген сыйластықтарын қалғандарға бүгін өте қатты қуанып отырмын негізінде. Жайықтың Дилбар тарапынан жақсылық тілеп, ой жақсы жігіт деп Мартаға мақтап бергеніне негізінде. Өзің таңғалып қалған жоқсың ба Дилбар сені мақтағанда? Жоқ, таңғалып қалған кезде негізі Дилбар деген жасайды ғой негізі. Дилбар негізі қайтып сөйлесе де маған тесіп сөйлеп атқан сияқты көзіме көрінеді. Ол қалай қалыптасса да, Дилбар кімге үйленсе де, қалай болса да, мен көзіме сөйтіп қалыптасып қалғанда, Дилбар егер маған жақсы айтса да, жаман айтса да, оның бәрі маған бір темпте келеді да. Сол ойым тек қана. Я негізінде тек қана жайыққа емес, негізінде адамдарға кек сақтай алмаймын, барлығына жақсы сөйлеуге, әрқашанда жақсы жақтарын айтуға тырысамын, сондықтан да ол нәрсені жаман түсінудің де қажеті жоқ деп ойлаймын. Жоқ, негізі андай тесіп сөйлеудің әдетін қоймапсың ғой. Именно менің тарапымнан білмеймін, мен өзім жақын қалдығаны ең бастапқы. Иә, алдағы уақытта Жайық пен Мартаның танысы қалай болады екен, оны көретін боламыз. Көрдіңіздер ме, сөзден де қашып жатыр да негізі. Негізінде Дилбар іштей қуанып отырған секілді, наконец-то Жайықтың көзі Дилбардан басқа бір қызды көрді, енді Айбек екеуміздің ортамызға түспейді дегендей. Жоқ, мен Айбек екеуінің орталарына түсіп жүрген жоқпын негізі. Енді қой, сен де сөзбен жақсы сөйлейсің ғой Жайық, сен де сөзбен шағып қаласың, тиісіп қаласың, Дилбарды жанап өтесің, сырып өтесің, әйтеуір бірдеңе айтып қаласың ғой, Дилбар секілді қыз болса. Жоқ, енді осы жаққа YouTube-қа келе жатқан кездерде микрофонды алып жүгіріп келе жатыр да, просто мен болған кейін тоже эфирге келе жатқанын мен вообще түсінбедім да ол жақ қылықтарын. Жайық сен үшін келген жоқпын бұл жерге, мен арнайы шақырды, сол үшін келдім. Құндыз эфирге Жайық жүр, эфирге бар, YouTube-қа барасың ба деген кезде сразу микрофон алып мен де барайыншы деген сияқты артынан келатсың да, мен соны түсінбей қалдым да просто. Енді мен негізінде Рамазан айында өтірік айту дұрыс емес, Жайық кішкене ұялса кетті. Жайық көзі бақырайтып қойып қалай айта саласың, иә мәссаған, өзімнен таңғалып қалдым. Ойнат жіберейін дедім де, одан кейін енді Дилбардың басы бос болса ойнататын едім енді. Шыны керек өзім шақырдым екеуін де. Жайық та айтқан жоқ Дилбарды ал деп, Дилбар да айтқан жоқ Жайықты ал деп, мен өзім шақырып отырмын. Ал жайық енді өздеріңді талқылап болсаңдар, ортадағы жайық мен Жандәулетке көшейік. Кім тараптыкі дұрыс болып жатыр білмеймін. Жандәулеттің жалпы талғамындағы қыз деп ойлайсыздар ма Жазирамен, және бір айда той болып кетеміз? Мен айта салайыншы, осы жерде енді Жазира білмеймін өткен өмірінде бір жігіттерге деген бір алданулар көп болған сияқты, осындай бір талап қоятындай. Менің ойымша ол дұрыс емес, қателік жасау, қайтадан бір қателік жасау қажет емес деп ойлаймын. Бір бірін үш ай таныдым деп отыр ғой, бірақ Жандәулет оны әлі де бір Жазираны қабылдауға дайын емес сияқты, өйткені әрбір сөздерінен шымылдық ашылғанның өзінде бір қуаныш көрген жоқпын да, көзінен бір жай айта салып едім ғой неге келдің деген сияқты бір сөздерді көрдім да мен Жандәулеттің көзінен. Негізі көрдіңіз ба сөйлегеннің өзі кино ғой, иә кино сияқты сөйлейді ғой Дилбар біздің. Негізі екеуі туралы мен ойымды айта кетсем, негізі Жайық біздің үйде сабын бар, сабын керек емес. Балмалиев реклама болып кетті. Не үшін Жазира менің өзім келі үміткерім ғой жетінші. Негізі екеуі күшті жарасады деп ойлаймын. Негізі Жазира күшті қыз, кездескен кездерде сөйлескен кезде ашық жарқын, ойында ештеңе жоқ, бәрін айта салады. Танысықты тоқтаттың Жазира мен. Енді біз бір бірімізге келмейміз. Маған басқаша қыз керек қой, өзің білесің маған қандай қыз керек екенін. Кім сен жақсы білесің десе енді. А Марта мен Дилбар ұқсай ма не? Жоқ, Марта негізі Марта негізі талғамы бөлек қыз ғой негізі. Сол қырымен ұнады, қылықтары ұнады, бойы ұнады. Сырт келбетіне қарап ұнаттым Мартаны. Енді сен мен Мартамен салыстырып отырсың ба? Жоқ, сен Мартамен салыстыруға келмейсің ғой негізі. Иә, кім күштірек онда деп айтайықшы, кім әдемірек, кім ақылдырақ? Ондай сұрақ бола ма? Енді өзің айтып отырсың ғой, салыстыруға келмейді. Ондай сұрақ қою мүмкін емес. Дилбардың орнында болса мен де кішкене бүйтетін едім, түсінсе Мартамен салыстырсын. Дилбарға менің сыйластығым өте зор, өйткені бізде таныстық болды ғой. Қазір мен Мартамен таныстық жалғастырып жатырмын, сондықтан бүкіл фокустың бәрі Мартаға деп ойлаймын. Дұрыс айтасың негізінде, мен тек Айбектің көзіне әдемі болып көрінсем ғана мен үшін жеткілікті. Иә, негізінде білмеймін, мен Жайықтың түріне қарап өзім таңғаламын. Бірақ вкусың жаман емес негізінде Жайық, бірден айтайын. Өте тамаша қыз ғой, енді Марта да тамаша қыз. Алдағы уақытта енді осы бір YouTube сұхбатын көріп Марта ренжіп қалмасын деп өзің әрең көндірген кезде таныстық. Жоқ, енді Мартаға түсінеді деп ойлаймын негізі. Мен қалжың ретінде, әзіл ретінде айтып отырмын. Айбек екеуің бақытты болыңдар. Тойларыңа бір ән жазғызып отырмын, сол тойларыңа шақырыңдар, сол әнді сендерге айтып беремін. Сен жарнамада айтасың ана той кезінде. Қоштасудың қиынын ай деген ән ба? Сонда қандай ән болады? Әннің тақырыбы қандай болады? Жоқ, қана Садыр Динінің өлеңдері сияқты күшті бір өлең жазып жатырмын. Мен қымбат сұрап отырмын, бірақ ақша жинап жазсам сол өлең. Иә, негізінде қызық, енді бұл екеуін талқылай беретін болсаң YouTube сұхбаты жетпейтін секілді ғой. Бірақ дегенмен де ортаға оралайық. Жандәулет пен Жазираның таныстығы, Жандәулеттің шешімі қандай болмақ? Енді шартты қабылдаймыз ба? Жалпы негізі шарты керемет деген адамды ойландырып қояды. Бірақ шартын қабылдаймын. Бірақ бұның шартына да мен өзім шартым бар ғой негізінде. Шартқа шарт дейсің ғой. Шартқа шарт.
Айтауа өз шартынды? Айттым о жаңағына. Бірінші, я, осы жерде мен... Сен қызыға кен, сенің шартың, Жазираның шартының... Меңзеп отырғанның бірі ғой енді ол. Сендер қызалайын деп отырсыңдар ғой, қайдан шар? Сәл ұзындырақ қой. Жазға қарай деп ше. Жоқ, білмеймін, қызық сен. Күшті, құптайым. Жазира, айта ғойшы өз ойыңды. Қандай? Уақыт керек дейді енді жігіт. Танысып білсек дейді. Бірақ бұл тек қана жылу жабу мақсаты ғой. Сенің нақты кесіп айтқан сөзің осы. Некелік жар болаты жағдайда таңсықты жалғастырақ, бекерге баста ұртпай қойық деп. Бірақ Жандәулеттің айтуы бойынша бізге уақыт керек, мерзім керек, айлар. Жоғын да... Жазда бір шешімі болар, бір мәмлеге келеріміз деп. Жоғын, Венера ханым, қараңыз. Мен бұны ұсынсын қабылдай алам қаз, я. Бір айды іште мен үйленуге де дайымын да, шыны керек. Бірақ қарашы, мысалы қаз мен бір айда үйленіп кеттік, бірақ бір жылдан кейін екеуміз ажырасып кетсек. Мен еркекпін, маған особа андай бір нагрузка болмайды. Сен қазір бізге кінә артып қойма, Жандәулет, сенің сөзіңе сүйенетін болса, кәдімгідей, сіздер мені қыспақ қалғандықтан мен осындай сөз айтуға мәжбүр болып тұрмын деп. Мәселе ондай емес. Жоқ, жоқ, мен сіздерге жауап қойып жоқпын. Немесе сен шартты қабылдайсың, немесе сен шарттан бас тартасың. Жазиранда саған қарап қалған күні жоқ. Әдемі, әдемі, сымбатты ару. Бір ай емес, жарайды. Жоқ. Айтсай, мен сіздерге Венера ханым ешқандай жауап қойып жатқан жоқ. Керісінше мен Жазираға айтып отырмын. Менде бір ай уақыт дегеннен кейін айтып отырмын. Я, мен бір ай ішінде Жазираны алуға дайынмын. Бірақ ертең шынымен де қазір бір-біріміз танымай үйленгенмен, ертең болашақта бір Құдай сақтасын, бірақ ажырасып жатсақ та жамандық кімге келеді? Жазираға келеді. Сен неге алдында айтқан кезде Құдай сақтасын, алдағы уақытта ажырасып кетсек деп айтқан жоқсың ғой? Неге енді айтып тұрсың? Жоқ, сол үшін мен қазір айтып отырмын. Мысалы, жоқ, ол кезде өзіңе сенімді болып айттың емес па? Тыңдасай. Үш күн алдын екеуміз сөйлескен кезде мен саған айттым. Осы жерде бірінші мен саған қызым болуға ұсыныс жасайын, сөйтіп сөйлесейік, бір-біріміз туралы жақсылап тереңірек білейік, сосын қалған дүниені уже той мәселесін одан кейін де уже реттей беруге болады. Жандәулет, Жандәулет, сенің түсінбей отырғаның, иә, қараш, Жазираның айтып отыр. Осы күнге дейін сөйлескен сәтте сен үшін ешқандай нәрсе кедергі болмады. Ешқандай жаманшылықты болжамдап айтқан жоқсың. Неге қазір аяқ тартып қалдың? Неге қазір қорқып отырсың деп қыз жай ғана сұрақ қойып отыр. Сұраққа жауаппен айтшы, өтініш. Я, ол кезде датасын да белгілеп қойып еді. Үйленудің жауапкершілігі ауыр. 27 мамыр деп айтып отыр ғой қыз енді. Бұл ақпарат аспаннан алынбаған шығар. Демек өз ара сөйлесу болды. Дұрыс па? Ол я мен қатысушы болып жүрген кезде айтылған. Міне. Жандәулет, бұл жерде сен көп ақталып кеттің да, бұл жерде әрбір берген сөзің үшін жауап беру керек деп ойлаймын негізі. Бұл жерде сен көп ақталып отырсың да, қазір қыздың сен қойған талабына көнесің, көнбейсің, сол нәрсені айтып кетсең сразу көп нәрсе айтып кеттің, айтпаса басқа. Иә, иә, иә. Жоқ, Жандәулет. Саған жоқ, ақша жоқ емес. Саған тікелей сұрақ қойылды ғой, менің талабым осындай осындай деген сияқты. Сол талапқа көнесің ба, көнбейсің ба, соны айтып кетсең, соған қатысты нәрсені тек болды. Егер де саған уақыт керек болатын болса, оны Жазира да түсінеді. Себеп сен енді барлығын қалай айтсам болады? Ойланып, саралап, бәлкім әкешіңмен ақылдасып, иә, Жазирамен жеке сөйлесіп. Иә, айтып отырмын ғой, Жазираның талабын қабылдаймын, бірақ сәл жаңағы өзгерістерді енгізгім келеді. Жоқ, өзгеріс емес, просто бізге сәл жаңағы бір айдың орнын кішкене бір үш айға ма созу керек деп отырмын да. Жазира созайық дейді, міне. А болды, нормально. Мен сұрақ қойып кетсем бола ма? Білмеймін, Венера ханым. Сұрақ қойып кетсем бола ма? Жандәулет, Жазира жетериядан бриллиантқа айналды ма? Және де сондай салыстырма жоқ. Иә, содан кейін обратно келу сізге нормально ма? Сұрайық. Сол кездегі салыстырған аналогиясы сізге ұнады ма? Мысалы, сізді бижутерияға теңеді. Енді қазір алтынға айналасыз ба деген сұрағы болып тұрған ардың. Жоқ, сұрақ Жандәулет саған. Өткенде Аружанмен Жазиран екеуін салыстырғансың. Жазиран бижутерия, кімді Аружанды жаңағы бриллиант дегенсің. Олжас. Енді Жазира бриллиантқа айналды ма дейді. Бұйырса айналдырамыз. Ол еді. Жоқ, жалпы қалай айтсақ болады, қыздың елдің алдында жақсы болып жүруі тікелей ер адамға байланысты ғой. Енді Жазира бүгін ғой, енді үміткер болып таныстығымыз енді басталып жатыр. Енді ары қарай Жазираның жайнап жадырап жүруі тікелей мен маған байланысты. Жазира, бижутерия болашақта бриллиант қыламын деп отырсың ба? Және де мен таң қаламын да негізі, Жазира, сенің талабың енді барлығы қолдап жатыр, бірақ та сен соншама Жандәулетке сенімді болып, ойбай, өзіңе де сенімдісің ба? Жандәулетке тұрмысқа шығатындай сен жалпы сезім болу керек, тұрмысқа шығу үшін адамды жақсы көруің керек. Ол некемендегі талабыңды бір
ақмақтық талап деп ойламайсың ба? Жалпы өзіңе соншалықты сенімдісің ба сен? Ақмақтық деп ойламаймын. Жоқ енді шыға салайын кесе бұтаққа бір бәле деп айтады ғой. Мына жақта тұрмыс құруға мен де дайынмын. Мына жақта тұрмыс құруға барлық қыздар және де жігіттер үйленуге дайынсыңдар. Не үшін отырсыңдар онда маусымда маусым Мейірбек сен дайын болмасаң? Жоқ Жазира мен саған негатив айтып жатқан жоқпын ғой. Жоқ білемін ғой енді сен дайын емес болсаң не үшін отырсың? Хейт айттың десе маған жеке мен жасулай. Үш маусым отырсың ба уже? Екі маусым отырсың ба дайын емес болсаң не үшін отырсың Мейірбек? Жоқ Жазира мен саған жай ғана өз ақылымды ойымды. Қара мен дайын болып келіп отырмын да сен соған ішің ашып отырма сен өзің үш маусым отырсың. Жоқ, бұл жерде менің ойымша Жазираға сондай сенімділікті беріп қойған Жандаулет. Мысалға Жазира аспаннан түскен адам емес қой, келесіп, мен некелік әйелің болам, әйтпесе таныспаймыз дейтін. Жандаулет оған сондай сенімді беріп қойды. Бірақ мен қазір Жандаулетті мүлдем түсініватқан жоқпын, шын айтайыншы. Өйткені сен қабылдап тұрсың шартты, бірақ оның шартына қарама қайшы шарт өзің қойып отырсың ғой. Жоқ, мынандай нәрсе ғой, мен жаңа да айттым, тошты осы уақытқа дейін Жазира айтқан дүниелер барлығынан елі қалды, кешірім сұрайын. Бір нәрсені сен 45 рет айтып отырсың, жігітті де бәлкім тығырыққа тыққанда жөн болмасы, Жазира өз өтінішіңді, шартыңды айттың, жігіттің де тарапынан түсіністік болу керек шығар, себебі ойлану керек, жаңаға айтқанда саралау керек, ақылдасу керек шығар, және сіздерге өзара сөйлесу керек. Кездесу болмаса, бір екі рет хат алмасу болғанымен де айтылмаған мәселелер көп қой. Дұрыс па, Жандаулет? Иә. Yeah. Сол себепті Жандаулетке ойлануға уақыт берейік. Ал болашақта Жазираның шартын қабылдаймын, бірге білеміз, е? Сіздерді Сырласу кафесіне шығарып салсақ, шай ішіп қайтыңыздар. Көп-көп рахмет. Бір жағынан қызы да түсіне ме? Жігіттің шынайы ниетін тексеру мақсатында осында шарт қойып отыр ма? Бір жағынан жігітті де түсінуге болады, е? Бұл үлкен жауапкершілік талап ететін жауап болғандықтан ойлануға мүмкіндік берді. Болашақта жаңалықтармен бөліседі. Ал біздің жұбымыздың қандай жаңалығы бар? Бірге білейік. Батыр мен Ана, келіңіздер ортаға. Көңіл күйіміз тамаша. Негізі, Анна, шашыңның түсін өзгертіпсің. Өміріңде бір өзгеріс болса, қыздар тікелей шаш үлгісіне көшетіне де. Сенің өміріңде қандай өзгерістер? Өзгеріс жоқ, жай өзім осындай түсті қалағам. Сондықтан жасаттым. Әдемі шығыпты. Рахмет. Шынайы күрім боп батырды кішкене орнына қояйын деген ғой. Неге орнына қою керек? Себебі бастырылып қалау беріп жатырмын. Өзім дауысым жоғалып баратқаннан кейін кішкене менде билік бар деп айтқың келіп отырмын ғой. Негізі бекерден бекер ұрыспаймын ғой саған. Ұрысу да емес қой мәселе. Енді қалай мен сен басып отырмын? Жоқ, енді өз ойымды айтсам, мысалға қандай ой келтір? Мысалы, алдында мэрияға келген үміткерге мен өз ойымды айттым. Қандай ой айттың? Мен айттым, мә осындай, қалай айтсам, дамыған адаммен, кішкене ойы басқа адаммен сөйлеспегелі ұзақ болыпты, мен алып кетіңізші деп айтқам ғой. Элвинге ма? Иә. Естіртетіндей ғып айттым ба, жоқ әлде? Мен нәзік отырған, нәзік айтқам, нәзік, мә осындай, қалай айттым, мировоззрениесі басқа, кішкене дамыған адаммен сөйлеспегелі қанша уақыт болды. Мә, мен де алып кетіңізші деп айтқам, соны қайда алып кету керек еді ол? Жоқ, өзімен путешествие. Жоқ, путешествие Италияға емес, араласып сондай, себебі шынымен де мен бұ жақта отырып уже дамыған адамдармен сөйлеспегелі ұзақ болды. Сен енді бізбен күнде сөйлесесің ғой, сонда сенің айтуынша біз дамымағанбыз. Сендер ананың айту бойынша біз дамымағанбыз, Элвин дамыған деп тұр ғой. Абида, Анна, сен бір бөтен келген адамды көтеріп бізді төмендетіп жатсың да. Білмеймін енді жалпы. Себебі мен айтайын. Сен бізде мысалы асып кеткен бір ақылды деп мен айтылмаймын. Себебі мен айтып жатқан жоқпын. Себебі Элвин айтқан әңгімелермен мен сіздермен сөйлесе алмаймын. Мысалы мен Элвин келген кезде сондай әңгімелер. Мысалы қандай әңгіме? Менің есімде қатты
қызды әңгіме жоқ болды, я, өзара. Немен айналысасын, саяхаттағын келеме, бар болған осы. Жоқ, таңғалдыратындай, ой өрісінің көрсеткішінде, бір көрсететіндей қандай сұрақ болған еді? Өзінің мысалы ұстаным ұстап отырды ғой, өзінің даже сөйлеген сөз мысалы біздерге сұрақ қойса, біз я, жоқ, а деп отырамыз. Ол кісі өзінің ойын нақты бір... Енді білмеймін, оққан адам деп айтсам солай жеткіз алады. Біз, мен басқаларды ренжіткім келмейді, бірақ солай сіздермен сөйлескен кезде... Батырға сұрақ қойып кетші. Мен айтып алайыншы, пожалуйста. Көбінесе, бір үлкен нәрселер туралы айта алмайсың. Бұл адамның қасындағы адамдар да басқаша, мысалы, болашақтан бір кәдімгі жоспары бар, қоршаған ортасы. Мен солай түсінгенім бойынша, бізде отырған мынажақта қатысушылар және қасындағы мен адамдардың болашағы жоқ деп ойлап отырсың. Батыр, саған сұрақ қояйыншы мен, болашағы жоқ емес, просто... И болашағы жоқ болса, не ақ жүрсің мен қасында? Сол Элвимен кетіп едің бе? Анна не себептен сондай сөзді айтты? Өткені оның алдында олар кішкене конфликтке келіп алған еді. Біздің почему-то жігіттерде көбінесе қызды басып, қызың ойын айтқызбауға, значит, ол доминант, значит, ол мужчина. Көбінесе бізде сондай менталитет. Білмеймін не ағып сондай. Сұн Батыр сөз айтыватқан еді, и Анна оны дұрыстап жүрген еді. И Батыр жындан кетті. Мен өз айтатын затында айтам, не ағып маған бәрін түш-түш дей бересіздер деп жынданды. Сұн соған Анна ренші қалды. Это просто сөз, не ағып сен сондай сөзге ренжейсің дегендей айтқан еді, екеу қырылысып кетті. Сұн оған Батырға әдеге солай айт. Қансекілді болды, типа, осындай ой өрісті жігіттермен қандай күшті сөйлесу дегенде айтқан секілді болды. Назық, сен сол ортада, сол әңгіменің естіп көрдің ғой, сен өзің сол моментті қалай представлять етесің, мені басқа жігітпен салыстырды деп ойлайсың ба, деп ойламайсың ба? Ол дұрыс емес, шын келсем, ол дұрыс емес жасады. Бірақ сен айтыпатсың ғой, ұрысып атқан кезде сол момент болып қалды деп, сонда ұрысқан сайын сонда көрген жігітті сөйтіп жақтап мен түсірем әлде қалай? Батыр қараш, нәзік солай түсінді да, бірақ на самом деле мен нәзікке басына байтын нәзік қашыққанда бірден кей айтам дедім да, бірақ ішіме симай барағаннан кейін нәзікке айтым, мә, нәзік қараш, осындай, не знаю, адаммен сөйлеспегелі ұзақ болды. Әңгімесін өзі, мысалы, кім Мэриді айтты, мен мынау адам қызық, мысалы, әңгімелесуге болады деді, мысалы, жай ғана бір айтты ғой, мен модель мынандаймын, ол ғана емес, ода басқа да нелері бар, жоспарлары бар, былай істеймін, мен былай істеймін. Сөйлеге басқаша да ол адам. И мен шынымен де ол қызыққан жоқ, мен сондай адаммен сөйлеспегелі ұзақ болды деп айттым. Батыр, саған сұрақ қойыншы, осындай мысалы сенің жұбың ғой енді, қазір сенің көзінше басқа бір мерейтін үміткерін жаңағыдай мақтап, оны күшті ауыз толтырып айтып отқан сенің шамыңа тимей ма? Жоқ, шамыма тиді, конечно. Мен айтайыншы осы жерде. Айтшы. Жоқ, Аннаның жалпы айтып отырғаны дұрыс деп ойлаймын. Бізде, біздікілер деп айтайыншы, оның қатарында мен де барым, Анна да бар, Батыр да бар деген сияқты. Біз бір әңгімен анда төңірегінде шығалмаймыз да, мысалға таңғы 9-да келеміз, кешке дейін осы жердеміз деген сияқты. Не кітап оқымаймыз, не дамымаймыз деген сияқты ғой бұл жерде. Ал кімді Аннаны айтып отырған дұрыс, не үшін Аннаға тисіп отырғандарына білмеймін ба? Жоқ, сен сонда өзіңді тоқтай тұршы, Бану. Сен хочешь Аружан сказать то, что ты не развита? Нет, мен айтып тұрмын, данный момент мы не развиваемся, Батыр. Ну ты за себя отвечай, мен лично я сам развиваюсь. Маған не надо отвечать, мен өзіме бұл сөз өте шамыма тиеді. Сен қасында мысалға бір жігіт отырып, ана қызғараш қандай күшті десе, сен шамыңа тимей ма? Күшті деп мен қасымдағы жігіт айтпайды никогда олай. Жоқ, айтқан жағдайда деп отырмын. Айтқан жағдайда да, будет неприятно, егер де ол факт болатын болса, такая же ситуация болса. Егер де ол факт болатын болса, ол мен факты қабылдаймын. Фактқа я ренжудің қажет жоқ деп ойлаймын. Егер фактқа ренжу... Жоқ, қара. Мен айтайыншы, сен фактына... Жоқ, мен айтайыншы, мысалы Мэриді алсақ, Мэридің өзі дамыған адамдарға, мысалы мен келтіре аламын. Себебі Мэри бізден бөлек мына жақтан шыққанда ағылшынына барады, басқа да нәрселермен өзін қызықтырғысы келеді. Біздікілер де мына жақта жай әңгімен айтамыз, мына жақта талқылаймыз, шыққаннан кейін жай әңгіме, бос әңгіме, шығамыз, тамақ ішеміз, басқа дымымыз жоқ. А почему тогда ты сама не развиваешься? Потому что менің окружающим сондай болғаны кем, мен де ішім. А сенде өзінде желанием бар ма? Желание бар. Что-то я не вижу, желание болғандықтан мен мә осындай адаммен сөйлескім келеді деп айттым ана жолда. Мен сені қазір түсініп тұрған жоқпын да. Таңдауың ғой, мысалы осыған дейін ақылмен таныстың, иә? Мен ойлаймын, мысалы ақыл сен туралы сондай ойда болды жалпы, сен оның удобине болған жоқсың да, сол үшін ол сені тастап кетті. Сондықтан сен қазір кішкене ақылмен андай ақыл жинамағаннан кейін Батырды төмендетпесе, он же тоже твой выбор. Мысалы сен де ақылдың теңі емессің, ренжіме.
а мен оның тені болғымдай келмейді. Ақыл жайында біз нажақты айтпаймын, себебі мен ол адам тұрау сөйлескен кемеді. Айтамыз, потому что сен қазіргі өзіңнің таңдауыңды төмендетіп жатсың. Ладно, біз, но сен батырды төмендетіп жатсың, понимаешь? Батырды төмендетіп жатқан жоқ, мен өзімді де онда айттым. По факту айтып атым. Мен ойымыз, ренжіме олақты батырдың интеллекті саған қарағанда жоғары деп ойлаймын. Давайте онда білейік. Біз мына жақтан шыққаннан кейін, а ты хочешь немесе паспорт дейді? Паспорт емес, мен сұрағым келіп отыр. Мысалы, біз мына жақтан шыққаннан кейін біз бір күшті әңгіме айтамыз ба? Бір білмеймін, мына жақта болып жатқан ғана емес, өз арамызда емес, басқа да бір даму туралы әңгіме айтамыз ба? Иә, мен саған айтамын. Қандай? Ну вот, то, что сен блог түсіре, не блог, а Инстаграмды жүргізейік деп мен саған айтамын ғой. А Инстаграм ол даму емес? А енді не ол? Біз не Инстаграмыз дамуымыз керек па? Біз өзіміздің ой өрісімізді, мысалы, ағылшынға бару, басқа да окружающий адамдармен, өзімізден де мысалы үлкен ақылды адамдармен сөйлесу. Алдында мен саған серуендеп қайтайық деген кезде бір белгілі бір сауда орталығына барып кітап оқиық дегенде сен не дедің? Ой, Құмаш, кітап оқимыз ба деген сен емес па? Иә, потому что... Вот видишь, ты сама не хочешь развиваться. Кітап оқуда... Кітап оқыған кезде мәселе ол жақта мелодрама жанр емес, басқандай психологический кітаптар бар, жалпы өмірге деген көзқарасын өзгертетін кітаптар бар. Во-первых, ол кітаптар менде де бар, ол оқымаймын. Мен ондай бағытта өскім келмейді. Мен мысалы адамдармен сөйлесіп, басқа білмеймін, басқа нәрсе айтқым келеді. Мен мысалы фэшн айтма, маған қызық, мен фэшн туралы тоже сөйлескім келеді. Немесе мысалы йогаға барады ма, мен де йогаға бар, басқаша көзқараспен өмірге қарағым келеді, спокойный болғым келеді. Бірақ мында келем да мен жынданып мына жақта истеричка сияқты вече мә деп отырамын, ауру сияқты. Мен олай отырғым келмейді. Мынау бала мысалы айтты, сіз қызғанбайсыз ба десе, а мен не үшін, мен өз фамилиямды мына жақта жамандағым келмейді. Сондықтан мен спокойно бұның затына, мен айттым, мә саған реально, мысалы мен сөйлегенде ойламаймын, өз фамилияма жаман келтіріп жатырмын ба, аузыма киім ұнатайын, мен де сол кісі сияқты болғым келеді. Сол сияқты дамығым келеді. Сондай адам қасында жоқ дамытатын, сол үшін осындай. Аннаға сұрақ қойып кетсем, сен айтқан жоқпын. Окружающий адамды айттым. А мен окружаңаға жатпаймын ба сонда? Окружающийға жатпайсың, себебі сен енді мен қасымдасың ғой, окружающий ол менің достарым, араласатын адамдар. Ал мен сонда окружающийға жатпаймын ба? Сен менің қасымда жүресің ғой, Құмаш. Енді айналайын, бірін-біріміз дамытатын біз ғой, сен окружающий адамдарың емес. Окружающий адамдар өте қатты влияет істеді. Например, кім саған влияет етіп отыр, дамымауың айтшы. Барлық сөйлесетін адамдар. Ну, например, барлық етіп, по имени расскажи. Батыр, тек қана бұнда бұл адамдарды кінәлі отқан жоқ, менде де кінә бар. Мысалы, мен тек қана өзім осы жақтағылармен немесе дұйыдағы адамдармен араласа берсем, конечно, мен дамымай, мен оны білемін. Ақырын-ақырын мен дұйыдағы адамдарды қысқарттым мысалы. Көбісімен, мен айтып алайыншы, көбісімен сөйлеспеймін, себебі менде жаңа орта болды. Мен ойладым, осындай бір кішкене өрісімді дамытып, басқа адамдармен танысам дедім, танысып бастадым. Бірақ маған бұл жеткіліксіз болып тұр. Сондықтан да мен басқа да адамдармен танысып көргім келеді. Аннаға сұрақ қоя кетейінші, олжас мен мына жақта күтіп отыр едім, рахмет. Анна, неге сен бәрінің ішінен Мариямды атап өттің? Себебі Мариямның бұл жақта көбісімен бүйтіп қатты араласпайды. Өзінің личный границасы бар, всегда ол қоя біле алады. Мысалы, мен өз личный границам даже қою білмеймін. Мэри мен Медина келген кезде мен таңғалғам, адамдар шынымен де жоқ десе, жоқ деген ұстай алады. Және де шынымен де өзін дамытқысы келеді, ағылшынын үйреніп, ана жақта спортпен айналысқысы келеді. Басқа да білмеймін, ой өрісі басқаша. Сен жай әңгімеге уақыты жоқ мысалы. Вот Мариямның көзқарасы өмірге басқаша болады. Оғаннан кейін батыр оның қасынан шықпай жүр, иә? Сен сол үшін қызғанып айтып отырсың ба осы әңгіменің бәрін? Қызғансам мен еліктеп жүрсің ба Мариямға? Мен иә, Мэридің өзіне айтамын, мен өскенде Мэри сияқты болғым келеді деп айтамын. Енді Анна, қара, сен қазір даму үшін мысалы бізді кедергі береді деп жатсың ғой жаңағы. Сен дамуың үшін біз саған кедергі беріп жүр екенбіз, иә? Сенің ойынша. Онда бізбен араласпай ақ қой, если қатты дамығың келіп баратса. Жоқ, сендер дамыңдар, араласайық бірге. Неге сендер өздерің дамығыларың келмейді ма? Жоқ, Анна. Осы бір ой өрісте мысалы мынандай болу керек болды, басқа жаққа шыққыларың келмейді ма? Шынымен инстаграмда ғана емес қой өмір, шынымен де басқаша барып өздеріңді дамытып, не только кітап оқу, әртүрлі адамдармен сөйлесу, ол да бір нәрсе ғой. Енді Анна, қара, сен біздің жобадан кейін сыртта біз не істейтінімізді сен білесің ба? Иә, инстаграмнан көремін ғой. Не істейміз? Үйге барып ұйықтайсыңдар, содан кейін стримға кіресіңдер. Анна, осы жерде сен қателесесің, біздің араласатын адамдарымыз өте көп, және де мен сыртқа шыққан кезде мен көбінесе сторис салмаймын. Әншілер тоже, әншілер олар әнін айтады, продюсерлермен отырады, әңгімені айтып, мен соны ғана көремін. Сенің дамуға деген ниетің жақсы, иә, жолың болсын, бірақ та сен мысалы өзің дамыған интеллектуалка болсаң, сен басқа адамдарды кемсітпейтін едің, иә?
Біріншіден, екіншіден, жаңа айтып жатсын ғой, фэшн анауына ол қызығушылық деп аталады, ол интеллект емес. Ол қызығушылығы интересно, видишь? Қызығушылығы, сенің қызығушың не мысалы? Қара мысалы, мен фэшнді білмесе, мен сонда интеллигент емес. Мен оны айтып тұрған жоқ, оның бір қызығушылығы бар. Мейір, тыңдашы, оның бір қызығушылығы бар. Нандай нәрсемен жұмыс істейсің, сенің қандай қызығушылығың бар? Анна, ты меня перебиваешь, это мәдениетсіздік называется. Жоқ, жалпы ты сама соответствуй, хорошо, потом айтасың. Және де, мэри жалпы айтып жатсың, я келісем, бірақ та сен характер жалпы өзің границасын қой, называется характер. Жалпы мен саған барлығын түсіндіре берейін ба, не екен жалпы фэшн ол қызығушылық, ал интеллект ол басқа. Мысалы, үміткердің аты кім? Мариямның үміткердің қызығушылығы фэшн болса, батырдікі спорт. Это адам өзінің қалауы бойынша таңдайды ғой, это не интеллект, ана это қызығушылық деп аталады. Спорт жағын дамытып жатыр ма? Мысалы, давным-давно тренер болатын адам. Ты своего мужика не можешь поддержать, да, Анна, ты своего мужика. Давным-давно тренер болатын едім, қандай себеппен бара алмай қалдым жарысқа? Менің кесірінен. Мен а сен неге оны вспоминать етіп отырсың? Енді сен өзің айтып тренер болатын еді деп. Мен қандай себеппен бара алмай қалдым? Сенің қасында болған үшін. Сен айттың бір жерге барып қайтайш. Сен айтқан сөзіңе көніп, мен жарысты сыра тұрдым. Дұрыс па? Мен оны түсіндім. Сен маған бұрынғы болған нәрсені айтпа, батыр. Енді сен айтып отырсың, тренер неге болмайды? Сен бастырып отырсың. Сен бұндай келмей тұрып та тренер болатын енді. Сен давно барасың ғой ол жаққа. Енді жарыс болады деп айттың сол уақытта. Жарыс до этого да болып жүрген шығар. Ты сейчас сидишь и говоришь, тренер болатын еді ғой, неғып болмайды деп отырсың. Вот я ответил на твой вопрос, неге мен бола алмадым. Мен сендерді ғана емес, мен өзімді де олай күшті кереметтін деп айтып отырған жоқпын. Просто адам несі серьезно өзгергісі келсе, ол төңірегіндегі адамдарға қарамай өзіндегі ішіндегі желаниясын бола тұра өзгереді. Венера ханым, сол кезде сенің дамуыңа тікелей кері әсерін тигізіп отқан Анна ма? Кері әсер тигізген жоқ, просто бара алмаған себебі негізі. Жоқ, талай белестерді бағындыратын едің ғой, мысалы тренерлік жұмысыңа келетін болсақ. Ал Аннаның айтып отқан, неге осы күнге дейін сол болатын тренерің болмадың? Менің қандай қатысым бар дейді? Мүлдем қатысы жоқ па? Жоқ, Венера ханым, айта кетейін. Анна, қызық, сен үшін даму деген не? Мысалы, Мейірбектің айтып берген классификациясына байланысты келісесің бе? Мынау мынандай, мынау мынандай, мынау осы деп. Жоқ, мысалы, бұл кісі келгенде айтады да, ты не обязан и не знай, пожалуйста, мен саған төмен деп атқан жоқпын фэшн білмеген үшін. Оның тек қана ол айтты, мен жұлдызнама мен айналсам, нумерологиямен айналсам, киінген киімін өзі мысалы бөлек, иә ол мысалы бөлектен бейді, мен мынандай верадамын, только ол әр вераны мысалы тоже андай білгісі келеді, ол әрқашан бір нәрсені білгісі келіп жүреді. Біз бір нәрсені ұстап аламыз ба, сол ұстанымен до конца барамыз. Сол қателік сенікі емес па? Мен өзімді мына жақта күштім деген жоқ, мен всегда өзім кінәлаймын. Мен кеше батырға айттым, модель болсам мен давным-давно модель болып кетуші едім, бірақ мен не істеп жатырмын? Мен ештеңке істеп жатқан жоқпын. Кінә менен бар екен, мен мойындаймын. Сен оны батырға уынды шашып жатсың, неғып сен оны астыға түсіріп жатсың? Мен астыға түсірген жоқпын. Мен сені давно білем, и мен всегда саған жыным келетін жері, что сен никогда өзің дамытқың келмейді. Саған лень, все лень. Сен просто ходишь, восхищаешься басқа қыздармен. Ты хочешь такую жизнь, но сен бір саусағыңды да қозғалтпайсың. Ештеңке жасамайсың. Я мен оны признаю. Мен мына жақта сендер мынандайсыңдар, мен мына жақта батырдан талап етіп жатқан жоқ. Мен оған айттым, сол адам ұнайды, бірақ мен айтқан жоқпын, батыр сен сондай емессің деп деген жоқпын. Мен просто өз ойымды сол кезде айттым, осындай адамдармен сол үшін мен кінәлі болып қалдым. Сонда мен өз ойымды батырға айтпайын, ештеңке айтпай жүре берейін серай мышка болып. Айтайыншы, бұл жерде жаңа айтып отырсың ғой, менде мынандай ой келіп тұр да, Венера ханым, жаңа өзің айтып отырсың ғой, мен ондай емеспін, ондай өспегенмін деген сияқты, соны дамымағанмын деген сияқты. Сол дамымағанның кесірінен ойлаймын мен батыр Мариямен жүр қазір деген сияқтышы. Мариямен қоса берудің қажеті жоқ. Мариямды айтып отырсың ғой, Мариям өте дамып кеткен деген сияқты. Мен солай ойлап отырмын, мысалы иә, еліктейтін сияқтысың сен. Мариямға ма? Еліктейтін адам себебі. Жоқ, бірақ самғат еліктейтін емес, просто бұл жерде келіп бізді дамымаған жоқсың. Біз дамығандар, иә, дамығандармен жүру керек деп ойлаймын негізі. Значит, сен қазір айтып тұрсың, дамығандар дамығандармен жүру керек. Сен қазір өзіңді мына жақта өзің түсіріп отырсың, значит, сендер дамыған деп өзің айтып отырсың. Потому что сен бұл жерде нәзікша, подожди. Ешкім түсіріп жатқан жоқ, сен ғана бізді бәрін түсіріп отырсың. Сендер дамыған деп. Просто сен бұл жерге келіп түртіп айтып кеттің да, нүктесін қойып, мен де осындай болғым келеді деген сияқты. Ол жер жаңа Эдуард кім, Элвин ба? Соны үлкен бір күшті адам қылып қойдың да,
А бізді бір как-то дамыған, дамамаған сияқты. Жоқ, сендерге что-то мешает тоже дамуға? Мен просто шынмен. А тебе что-то мешает, Анна? Да, мешает, мешает. А что тебе мешает? Да, и вообще, какая тебе разница? Біз дамимыз, дамымаймыз. Сен, мысалы, сен кітап оқатсың ба? Сен даже кітапты, мысалы, лишний раз оқымайсың сол сияқты. Сен өзіңді айтшы, мысалы, мен дамымаған, мен сол сияқты адам болғым келеді. А ты говоришь, типа, мен айналам өншен дамымағандар, пожалуйста, если тебе не нравится, бізбен сидеть, кетіп қал, сен дамыған адамдардың бар, құртасқа бар, отыр. Мы такие тупые, если мы сонда, до того сонда наша рада мы отмысок, пожалуйста. Тупые дебы знают. Андай желаниями гореть, я турган жоқ. Тупые дебы знают, кітапты тек қана кітап арқылы емес, еще электрон комедия оқуға болады. Электронный кітаптар мен оқимын. Так что маған өйтіп жабылдың қажеті жоқ. Сендер өздеріңдер кінәлісіңдер, дамымай жатқан. Мен дамығым келеді. Жоқ, жоқ, бірақ мен шынымен де нәзік айтқандай Ленин бар. Мен ол Ленинмен әлі, мен айтып бітейінші, пожалуйста, Ленинмен әлі жұмыс істеймін. Шықпай жатыр пока что. Поэтому давно боп, модель боп кететін адам әлі мына жақта дамымай. Мен мында жоқ. Анна, мен саған қанша рет айттым, Анна, жүрші мен спортзалға, Анна, жүрші мені биге. Мен сен қанша рет тартқан едім. Сен бірлес бардың ба менімен? Ешқашан ой, ана ой шаршап тұр. Бір лес ғана, әрең ғана кенже екеуміз сені шығарып алған едік. Қанша рет предлагать еткен едім. Ешқаққа барғың келмейді. Даже элементарно киноға барғың келмейді. А кино мен жақсы көрмеймін. Но қаншама спорт түрлеріне, биге, йога, тауға жүр, анаған жүр, мынаған жүр. Даже далаға шыққың келмейді. Менің себебі ұнайтын заттарым бар және ұнамайтын заттарым бар. Модельный кастинг қаяқ бармайсыз. Сұрай салайшы, сен үшін ұнайтын заттар не? Мен түнгі клуб емес. Түнгі клубқа мен давно бармаймын, оны үйтіп айтудың қажеті жоқ. Мен үшін мен йогамен мысалы заниматься еткім келеді. Ол менде бар, бірақ мен оны істегім келіп жүрген жоқ. Потому что, ну менде, потому что желание жоқ, потому что мен окружающий влияет, потому что почему влияет? Мен бұған всегда сұрақ өзіме жауап іздейтінмін. Бізде енді, конечно, қайтан айтқым келмейді. Балалар үйінде бәріміз бір-бірімізге қарап өстік. Тоже бізде группада 12 қыз тұратын, 12 қыз бірінен кейін істемесе, бізде істемейтінбіз. Сол менде әлі қалып қалған сияқты. Содан кейін мен әлі де осылай дамымай жүрмін. Қарашы, Анна, мен саған бір аптаға сертификат берген едім. Сол кезде неғып йогаға бармадың? Патша бара алмадым фитнеспен. Вот сен говоришь, сен окружаешь, мен сені окружаешь, мен сені тартқан едім. Бірақ та сен тартылғың келмеді. Анна, тогда ты не думаешь, что кінә сенен, а бізден емес? Мен кінә емес, мен неге сендер мені сен кінәлі емессіңдер болсын? Но мәселе мен өзім бізден де емес, біздің окружениядан емес, Анна. Мен просто айттым, нәзік, послушай меня, не деп айтқанды. Мен мына жақта отырып, жай әңгімеден шаршадым. Мынандай адаммен сөйлеспегелі ұзақ болды дедім. Болды. Анна, окружениядан сендер үшін мен дамымаймын дедім. Хотя мен саған бір аптаға сертификат бердім, соның өзінде қолданбадың сол кезде. Анна, Аннаға айтып кетейінші, ренжімесеңдер. Анна, сен де біреудің окружениесің. Тебе лень, и сенің қасыңа келіп дос болған адамды сен наоборот құртасың. Потому что тебе лень. Жоқ, менің окружающий адамдарым өз өздерімен жүреді. Ал мен біреумен еліктеуден басқа ештеңе білмеймін. Аннаға бәрі неге жабылып жатсыңдар? Сені мақтап отыр, конечно же. Жоқ, мынандай нәрсе ғой, ол ешкімді түсірген жоқ. Ол просто айтып жатыр. Мен адам келді, мен сөйлесіп басқа да темаларда сөйлесіп кішкене ой өрісін дамытқым келеді деген сияқты дүниенің несі жаман? Жоқ, Мария, өзіне жақсы. Салыстырмалы түрде айтқаны жігітінің шамына тиіп отыр ғой. Түсінемін, Аннаның ой жақсы бағытқа байланысты болған шығар, иә? Енді ой өрісін өзгертуге тырысайық, иә? Бағыт бағдар беріп, барынша қыдыратын жерлерімізді, иә, әдемірек жасауға тырысайықшы депші. Кітапхана болсын, мейрамхана, театр дейміз, қызығушылықтарымызды ортақ оятайық деп жақсы ниетпен айтқан шығар Батырға. Бірақ Батыр оны салыстырмалы түрде қабылдап отыр. Сіздердің ортадағы болып жатқан маған берген әсеріңізден менің де бойымнан жалқаулық та пайда болады, немғұрайлық та, ештеңкеге баруға, жасауға шабытым ашылмайды деп жігіт солай қабылдап отыр ғой. Демек мен кері әсерін тигізіп отырмын деп. Бірақ байқасаңыздар, сіздер керісінше Аннаның өзгеруіне, қызығушылығының пайда болуына ықпалын тигізгілеріңіз келген күйдің өзінде де Анна соның барлығынан өзі бас тартады, себебі жалқау. Жоқ, онда неге сіздерден мін іздейді деген сұрақ? Венера ханым, айта кетсем болады ма? Негізі Анна, сен просто ту, Мариям, айтып болайыншы, Венера ханымның сөз алдым ғой, қазір тоқташ, мәдениетті қызсың ғой сен. Жалпы қараңыздаршы, Анна, сен бізді салыстырмай, ты могла бы просто восхищаться сол адаммен, бірақ бізді түсірмей. Сен біздің мына орта деп, сен бізді жалпы айтып кетпей-ақ, сол жігітті көтерсең болады деп ойлаймын мен.
Не надо было наш бұжақта унижать етуге. Және де, я признаю, мы не самые умные, ең мәзінетті емеспіз. Қырламыз болмайтын затқа. Бірақ та, мен қандай осы да барлықтан жақсы көремді, олай бөлуді керек жоқ. Понимаешь, сенің жалпы, мен де мысалы, саған айтып жақтан мысалы, дүние айтсам, сен түсінбейсің ғой мысалы менің жұмысымда. Жоқ, жұмысымда мысалы, мен ақылды адам өте көп. Бірақ та мен сендер келіп, сендер ойбай ақымақсың деп айтпаймын. Өткен мен екі жақты жақсы көремді. Сен де со екі жақты да алып жүруің керек. Понимаешь, бұжақта ол сен... Адамгершілік деп аталады бұның барлығы. Жоқ, ол бөліп отқан жоқ қой, ол айтып жатыр. Мен басқа жағынан, басқа да нәрселерді үйренгім келеді дегенде, мен жобаға келген кезде Анна өзі менің қасыма жақындап айтқан болатын. Сен йогаға барып жүрсің ба? Мен де сен қай жерге барасың? Қандай нелерді үйреніп жүрсің дегенде қызығушылықтан. Негізі Аннаның өзінде ізденіп тұратын бойында қасиет бар. Қазір мысалы, трейдинг, неше түрлі ақша табатын дүниелер бар, солар шығып жатыр. Солар жайында жаңағы қызығушылық танытқан болатын. Бұл жерде иә Аннаның бір дұрыс емес жасағаны, сол батырдың қасында отырып айтқаны, негізі жігіт қасында болған кезде ондай нәрсені айтқанды дұрыс емес қабылдайды. Ол барлық жігіттің бойында ондай нәрсе бар, ол батырдың шамына тиеді. Иә, сол ғана дұрыс емес, бірақ айтып жатқан нәрселерінің барлығы дұрыс қой. Және де мен ойламаймын, ол сендерді түсіріп атыр деп. Просто тағы да басқа нәрселер үйренгім келеді деген дүниеден жаман нәрсе көрген жоқ. Иә, енді Мэриден үлгі алам деген екен, жақтап отқан жоқ шығарсың, бірақ бұл жерде ешқандай да ағылшынша сөйлеп атқан Мэриді көріп атқан жоқ. Біз кеше орысшада сөйлей алмаймын деп отырды біріншіден. Сен айтсаң, сен тек қана соны айтып жатсың да, ағылшынға барып жүр. Мүмкін Инстаграмда барып жүрген, салып жүрген шығар да? Біз білмейміз деген сияқты, жанында жүрген жоқпыз. И тағы да, сен айтып жатсың мына жерде, әркім негізі өзі үшін дамиды, өзінің болашағы үшін дамиды. Сен мына жерге келген кезде, ақылға үміткер болып келген кезде қандай едің? Сен өзіңді дамымадым деп айта аласың ба? Айтсаңдар, жауап бермеймін. Жоқ, ақылға келген кезде деп атырмын. Сен өзіңді айтып атырмын. Өзің қандай едің? Одан кейін қатысушы болып келдің. Сен қандай болдың мына жерде? Сен неге сен андай неблагодарная болып отырсың мына жерде? Дамымадың деп ойлайсың ба? Сен осы дәрежеге жеткізді. Осы бір болайықтың арқасында бізбен араласып, сенің көзің ашылды. Сен тура жолда жүруді үйрендің. Клубқа жүргізушілер деген адамдар бар, біздің дамуымызға күшті әсерін келтіріп атқан. Әжіретпен Марияма жауап бергенше мысай. Жоқ, сен мына жерде дамымадың деп айта алмайсың ешқандай да. Бәрібір де сен дамыдың. Сіздердің арқаларыңыз емес, редакция мен жүргізушілердің арқасы. Рахмет, Анна. Және де Мэридің, почему мен ол кісіге, именно ол балаға таңғалғаным, қызға қандай мысалы, білмеймін, ауыр сөйлей алмайды деп ойлаймын ол кісіше. Мысалы, қызға өте андай спокойно, сондай біздің мысалы, мен салыстырғым келмейді, бірақ салыстыруға приходится. Сен кәдімгідей тамсанып отырсың ғой, сол ер азаматқа. Себебі шынымен де менталитеті, ой өрісі басқа. Мен өзіме әрқашан ер азамат спокойно андай относиться еткенін қалайтын. Бірақ біздің отношенияға келгенде біз қырыламыз, бір бірімізге айғайлаймыз, бүткіл айтып жатқан заттарды айтамыз. Түсінемін, сен бірақ нақты сол ер азаматты мысалмен емес, жалпылама айтқанда батыр бәлкім басқаша қабылдар ма еді? Қазіргі таңда жігіттер неге түсінуге тырыспайды? Мысалы, барынша менің қалауыма мұқият назар аударсаң, сол кезде батыр сен мен түсінетін едің. Батыр, қарашы, мысалы осы күні, 5 апрель күні мына жерде мынандай концерт болады екен. Сол жерге барсақ қалай қарайсың? 8 мамыр күні мынандай болады. Немесе батыр, не болды өткендегі сенің спортқа байланысты жұмысың? Өткенде менің кесірімнен енді бола алмай қалдың ғой, жарысқа бара алмай қалдың. Бәлкім белсендірек жаттығу жасап, тез арада сол дәрежені алуға тырысамыз ба деп, неге өзің сол ұсынысты білдірмейсің? Неге сен инициатива бермейсің жігітке көтерілуіне? Сіздер емес пе кеуделеріңізді ұратын, мотивацияны беретін әйел адам? Біз бағыт бағдар беретін жан ол біз деп. Венера ханым, мен мотивация бермейді емес, бізде қазір жағдайлар болғандықтан. Батырға жеңуге мен бізде қазір... Сіздер барлығын тек қана қаражат мәселесіне келіп тақайсыздар. Қаражат мәселесі бар, уақыт дейсіздер. Тегін дүниелер көп қой? Батырды алдында айтыпты, жүр барып қайтайық кітапханаға деп. Бірақ сен айтып отырсың, кітап тікелей ол дамудың көрсеткіші емес деп. Кем дегенде бір әдемі кездесудің да ұйымдастырудың жолдары ғой, кітапханаға барып романтикаға толы, алдында да ол жас алып барып еді. Музейге айтақ барам, сендер біздің кездесуіміз жайлы ешеңке айтпаңыздаршы. Музейге баратын болсаң, мен айтып отыр, шамамен 1000-1500 теңге тұрады. Театрға баратын болсаңыздар, 2000-2500 теңгенің көлеміндегі. Демек бір жолдарын, тәсілдерін өздеріңізде тауып ізденісте жүрсеңіздер болады ғой. Жоқ, Венера ханым,
Жаны, мен әр кезде өз ойымды кездесуге байланысы, мен де обычный кездесуді не хочу уже. Мен тоже айтам, батыр, давай мына жаққа барайық. Біз осы суббота күні барайық деп едік, уақытымыз жетпегеннен кейін біз бара алмадық. Себебі мен зоопарқа барым келді, жұлдыздар көретін бізде жер бар, күшті жер. Батыр не деп сол сәтте? Ол айты, я барайық, біздің уақытымыз просто жетпей қалды. Осы сенбі воскресенье күндеріне. Жексенбі. Жексенбі күндерге жетпей қалды, сондықтан келесі аптаға біз оны ысыра тұрдық. Батырдың мысалы несіне, мен тоже айтам, давай мүмкін мынандай жұмысты көрейік, может мынандай істейміз, мүмкін өз бизнес, мен оған бірге ақылдасамыз ол жайында да. Батырдан да осы сұрақтар бар да, батыр, соңғы кездері сен суықтық танытқаннан бөлек, сен қыздың жүрегін жаулауға болсын, қызға бір әдемі эмоция сыйлауға тырыспай жүрсің соңғы кездері. Сен әлі сол бұрынғы қатыге суықтық білдіріп жүрген батырдың кейпінде жүрсің. Жоқ. Венера ханым, қараңызшы. Сен де ара қатынасқа үлес қоссаң, бәлкім қызды салыстырмалы түрде басқа қыздардың үміткерін алмайтын ба еді? Ойландырды ма сол сұрақ сені де іштей? Иә, ойландырды Венера ханым. Еще іштей әлі күрес болып жатыр. Сол суық ара қатынасты, жылы ара қатынасты. Мариямға жауап бере кетейінші жаңа айтқан сөз үшін. Жаңа бізді салыстырып жатқан жоқ деп айтып отыр. Бізді бұл жерде салыстырып жатыр және төмендетіп жатыр. Екіншіден сен жаңа айтып отырсың ғой, жаңағыдай қызығушылығы бар, өте қызға деп. Қызығушылық барлық адамда болады, бірақ оны іске асыратын, іске асырмайтын адам болады. Бұл жерде Анна өзі еріншек, сосын өзі дамымағаннан кейін бұл жерге қазір бәрімізді да өзімен бірге алып кетіп отыр да. Анна, мен саған айтқым келеді, саған қазір менің ойымша Анна өзіне не керегін білмейтін сияқты. Сол себепті қазір бұл жерде қызығушылықпен жаңағыдай таңдау деген сияқты нәрселерді шатастырып отқан сияқты. А мен ешқашан не отрицала, что маған не керегін білмейтінді. Мен айтайыншы, пожалуйста, маған сұрақ қойды ғой. Жоқ, мен енді ортада отыр, мен айтуым керек қой. Мен шынымен де соңғы кезде білмеймін кімге біреуге айтып, мен былай қарасам, неге мен мысалы талпынысым жоқ, потому что алдына қойған мақсатым жоқ. Мен ертең бұл жобадан шыққанда шынымен де не істейтінімді білмеймін. Сол үшін батырға айттық, қазірден бастап бірінен кейін ойланып көрейікші, ертең шыққанда қиын болады бізге дедім. Себебі мен ешқашан андай жұмыста істемедім, тек қана съемкада үйреніп қалған адамда. Сондықтан басқа бір бағытта өзгеруге бірінен кейін істейікші деп, мен сондай, мен шынымен де қазіргі уақытта мақсатын білмеймін. Ал сендерге келгенде мен честно барынды, бәрінді емес, кейбір адамдар бар, мысалы Күмісай қаз дамып жатыр тоже, Ақкенде жұмыс істеп бірінен кейін тұрса, адамдар бар, бірақ олар аз, көбісін айтқым келмейді, просто Мариямға көзге түскеніме. Мен қазір Ақкенжеге сұраққа жауап бере салайыншы, Венера ханым, Венера ханым, сіз жаңа сұрақ қойдыңыз ғой, неге сен батырға түсініп отырмын ғой мен кемеңгерден кейін, ренжімеші пожалуйста. Бірақ мен қазір Аннаның ойын түсініп отырмын. Ол нақты бізге тигізіп айтқанмен батырға напрямую через нас шығып жатқан сияқты. Батырға дамы. Кешегі Бірболаевтың сторисін көрдік қой, мысалға базарда жүр. Меніңше Анна ондай нәрседен шаршап кеткен сияқты. Сондықтан все хорошо, бізге тиісу арқылы айтып жатыр батыр. Сіз жаңа айттыңыз ғой, неге сен Аннаға суып кеттің деп. Кемеңгер айтты ғой жаңа, Аннаның өзінің аузынан шықты ғой, мен өзім білмеймін өзіме не керек екен деп. Может, мен осы үшін Аннаға суып кеттім, мен болашақта қорқам, может, Анна менен басқа жігітке көңіл ауып кете ма деп. То что нестабильность, содан қорқамын. Бірақ та сен де білмейсің ғой өмірге не керек екенін. Керісінше сен ер азамат ретінде бағыт бағдардан бөлек сол қамқорлықты беретін жан өзің емес пе едің батыр? Ол жоқ, ол мен қамқорлықты берген жағдайда ертең итог болмаса. Демек, өзінің жалпы өміріндегі болашағын білмейтін ару сенімен бірге болуы мүмкін емес пе жоқ әлдене? Мүмкін емес шығар деп ойлаймын. Батыр өзіңде білмейсің не керек екен. Мен? Батыр, ал сен білесің бе өзіңнің болашағыңды? Кем дегенде осы алдағы келе жатқан 5 жылдығында айтып бере аласың ба? 5 жылдығымда? Білмеймін енді, батырдың айтып отқан сөздері керісінше бүкіл күнәні Аннаға артып отыр ғой. Жалпы жұптық өмір жалғаса ма? Барлығы жарнамадан кейін, алыстамаңыз.
менің көзқарасым бойынша, енді Аннаның айтып отқаны, барлық отырғандарын жырмаң ақмақсың, мен ғана дамыған қыз едім. Бірақ та сендердің қастарында отырып, кішкене дамымай қалдым дегендей пікірді ешкім көтере алмайтын секілді. Сол үшін ақпенже қатты ашуланып отырсың, иә? Иә, жыным ұстап отыр, өйткені әркімнің дамуына почему біреу себепкер болу керек. Әркім өзі үшін істейді ғой, мысалға мен өзім үшін дамығым келеді. Ол жасты, допустим, айта аламын, өзі үшін ол деген, мені Анна мақтасыншы деп дамымайды ғой адам деген. Өзінің жалқаулығын алып отыр да, басқа окружающий адамдарға итеріп тастап отыр. Бірақ сонда да ойлаймын, ол бізге айтқан пікірлер арқылы напрямую батырға қашан дамыйсың деген сұрақты қоя алмай отыр. Негізі менде мынандай нәрсе болып отыр. Жалпы қазір мен пікір айтпай отырмын, себебі менің ойым екі жаққа бөлініп отыр да. Бір жағы мысалы Анна келетін мұзық, мен қатты дамып кеткенім деген сияқты айтты ғой. Қатты дамып кеткен соншалықты жалпы Инстаграм желісінде жалаңаш денесін көрсету ма менің ойымша дамуы деп ойлап отырмын да. Себебі неге? Батыр қазір оны андай қысқа киюден, денесін ашып видеоға түсіруден тыйып тастады. И сол нәрселерге мен дамый алмай жатырмын деген сияқты ойды білдіргісі келді ма деп бір жағынан ойладым. Ал екінші жағынан батырға келетін болатын болсақ, мысалы қыздар андай ғой, қызым саған айтам, келінім сен тыңда деген сияқты нәрселер болады. Қыздар айтады, осы сияқты деген сияқты сөздер тыңдаса, ер азамат мысалы маған біреу солай айтатын болатын болса, мен қайта қырсықпай содан асып кетуге қарай тырысатын едім да. Себебі мен мысалы кезінде бір қызға ғашық болған, и ол қыз айтқан маған, ана балаға жете алмайсың деген сияқты бір бойы сондай бірдеңелер болды. И мен соған мысалы тырмысып, короче, турникке тартындым, тренировка жасадым, денеме қатты көңіл бөле бастадым да. Сол сияқты батыр да қайта қырсығудың орнына ол жігіттен асып кетемін деген сияқты оймен жұмыс жасау керек. Қызық, енді не болса да бұл ситуация даму туралы. Бұл даму деген жалпы өзіңнің жеке бір шекараңдағы дүние ғой. Дамыған келсе дамисың, дамыған келмесе дамымайсың. Егер де өзіңнің қолыңнан келмесе даму, онда дамыған отамен араласуға тырысасың, иә, автоматты түрде дамитындай қылып. Бірақ та өзім маған мына сөз ұнамай отыр да, Анна тараптан. Мен тыныш ара қатынасты қалаймын. Тыныш ара қатынасты қалаймын. Біздің ара қатынас үнемі ұрыс-керіс деп айтады да, бірақ та енді ұрыс-керісті туындататын өзі емес пе? Қашан шықсақ та Анна ғой енді возмущениесін барлығын айтатын. Қалай ойлайсыңдар? Ең алғаш батыр келген кезде батыр қандай адам еді? Ешкімге үндемейді, мысалы біреуге ауыр пікір айтып қойса жүгіріп барып кешірім сұрайды. Қазіргі батыр білмеймін, бір жындыханадан қашып келген адам сияқты кәдімгідей, біреу бірдеңе десе атылып біреумен төбелесіп кеткісі келіп тұрады. Негізі осының барлығы қызға байланысты да. Әйел алатын кезде негізі қатынды дұрыстап таңдау керек екен, мен соған көзім жетті. Ер азаматты 180 градусқа өзгертсе. Жаңа батыр айтты ғой, кітапханаға барайық деген кезде Анна, ой кітап, негізінде Аннаға айтқым келеді, кітап оқу арқылы мировоззрение өзгереді. Кітап оқымайтын болсаң бір қалыпты жағдайда қалып қаласың. Сен кітап оқып, кітаппен интеллектуально дамый аласың деп айтқым келеді Аннаға, егер де ол білмейтін болса. Бірақ енді қандай даму туралы әңгіме жүріп жатқанын мен мүлдем түсінбей жатырмын. Өзінің жалқаулығын мойындап отырған адам біріншіден. Сол ойымда қалам, негізінде сол пікірімде ол напрямую батырға қашан дамисың деген нәрсені айтқысы келіп отыр. Бірақ та енді бұл дүниені жай да айтуға болады, басқа біреумен салыстыру арқылы емес. Бұл деген өте ауыр ғой, ер азамат тарапқа. Бірақ батырдың өзі оны керемет қып бүйтіп кейпіш қылып қабылдап отырған жоқ қой. Негізі өзі жаймен ғана қабылдап отыр, басқа адаммен салыстырған. Әлде ол жігітпен салыстырсаң да мен ондай жігіт бола алмаймын дегенде спокойно қабылдап отыр ма? Жоқ, менің ойымша батырдың спокойно болып отырғаны бір күні, күннің бір күні жарылады. Осының бәрі ертең Аннаға қатты тиеді. Мүмкін даже өстіп айтып келіп оны, ол батырды жоғалтып алуы да мүмкін. Мысалғашы, ол дұрыс емес негізі. Батырдың үндемей отырғанынан қорқу керек, мне кажется. Анна жалпы Мариямды бір қайта-қайта мақтай беріп жатыр ғой. Мен ойлаймын негізі, егер де маған менің қасымда отырған қыз басқа қызды мақтай беретін болса, менің ойым негізі соған кетіп қалатын еді. Негізі Аннаның дұрыс істеп отырған дұрыс емес, сондықтан оған әлі де даму керек сияқты. Аннаның тактикасы қызық негізінде. Өзі өзінің жігітін түсіру арқылы басқаны мақтады, және де Мариямға келетін болсақ, өзін түсіріп Мариямды мақтағаны қызық болды негізінде. Маған тағы да бір қызық оқиға, жалпы абысын тату болса ас көп деген сияқты сөз бар ғой. Менің көріп отырғаным Мариям мен Аннаның екеуінің арасында бір керемет бір дос, андай апалы сіңлілер сияқты бар да. И мен ойлап отырмын, егер де бір күдігім бар да менің, негізі қазір Мария мен Батыр екеуінің араларында бір махаббат бар шығар деп. Егер де сол расталатын болатын болса, Батыр мықты адам болады екен. Екі әйел алса болады екен. Негізінде Аннадан қарағанда Батыр мен Мариямның жиі жақын жүргендері байқалады негізінде. Дос ретінде деп айтып жатыр ғой енді, мүмкін дос ретінде шығар. Бірақ дегенмен де, яғни Батырдың тілін Мариям жақсы түсінетін болып тұр ғой енді, дос ретінде, сырлас ретінде. Ал Аннамен басы сыйыспайды. Қызық, алдағы уақытта таңдау кімге түседі екен, маған қызық болып тұр. Thank you.
ортада Батыр мен Ана өз-өзін дамыту мәселесі орын алып жатыр. Және Батырдың айтуы бойынша өз болашағын білмейтін арудан мен кәдімгідей қорқамын, аяқ тартамын деді. Білмеймін, Анна, осы сөздер сені ренжітпей ме? Ренжітті. Онда саған да сондай сұрақ, не ақып мен қасымда отырсын? Білмеймін, жақсы көргенін. Мен де сен жақсы көргенін жүрім. Тогда давай развиваться, что тебе мешает? А тебе что мешает? Сен өзің айтып отырсың, мен окружение мешает етеді. Мне ничего не мешает. Вот именно, Батыр, может, сол үшін Анна жынданып атқан шығар. И она хочет развиваться, алдыға кетуге. А саған ничего не мешает. Нет, Назик, почему, когда... Естіп алшы, пожалуйста. Хорошо. Сен комфортта өмір сүргенге үйрен қалдың. Осындай ақша жеткілікті, осындай жұмыс жеткілікті болды. А Анна хочет болашақта үлкен өмірде өмір сүрге. Ал сен егерде тоже тамығын келмейді, по сути, Батыр, сен бұрын сонда жұмыс істеп көрдің ба? Да. Маған қызық. В очень разных сферах работал, Назик, поверь мне. Ұзақ ұсталдың ба бір жұмыста? Алтайдан, жарты жылдан істедім. Просто мен әртүрлі жерлерде істеп көрдім. Қызық болды маған. Мне кажется, осылай сен жұмыстарды көп ауыстырдың, сенде өзіне қойған мақсатың жоқ. Егер де сенде мақсатың болса, сен жоқ, менде қойған мақсат бар. Қойған мақсат бар менде. Қандай мақсат? Балама, мына жерде мен ойым кәдімгідей екі жаққа бөлініп отыр да, негізі екеулеріңдікі де дұрыс емес. Неге мысалы, Анна айтып жатыр, мен дамуым керек деген сияқты, Батыр саған айтады да. И Анна, мен саған айтқым келетін, сен қатты дамығың келеді, сен қысқа киінесің, инстаграмға жаңағы жалаңаш денеңді саласың, сол нәрселерге Батыр ортасынан кесіп тастаған екен, ондай нәрселерді істемейсің деп, саған андай бір торға түсіп қалған бір құс сияқты болып отырсың да. И Батыр саған айтатынын жаңағы айтып жатыр ғой, мысалы егер де менің басыма солай қыз айтатын болса да, басқа жігітпен салыстыратын болатын болса, мен өзім өткен өмірімде болғанда мысалы мені бір жігітпен қыз салыстырады, оның денесі дәу, короче, бой ұзын деген сияқты. И мен сол нәрселерге қайта оның айтқанына бір мотивация алып өзіме и дамуға тырыстым да. Неге сенде ол нәрсе жоқ, сен неге қырсығып отырсың оған? И Анна айтатын жаңағы, сен жалаңаш денеңді көрсету сен үшін даму ма? Ол даму деп мен ешқашан айтпадым. Бұл жерде ол мен үшін жай, как сказать, мен ол сферада жұмыс істегендіктен мен сондай. Енді өзімді всегда істеп көрсетемін. Сондықтан ол жай менің қызығушылығым. Анна, қараш, Батыр, сіздердің дамуға деген ниетіміз бар, болашақта, бәлкім, жақын арада көреміз деген сөздеріңіздің барлығы, оның барлығы жай ғана болмайтын су. Кәдімгідей жай ғана әңгіме. Нақты іс-әрекетке көшу үшін сіздерге жоспар керек. Жоспарлау үшін сіздерге кем дегенде соның барлығын жазып шығу керек. Осындай нәрсені жасаймыз, осындай бизнес болсын, осындай кәсіп болсын, бастаймыз, спорт әлемінде мынандай жетістікке жетеміз деп, кішкене болсын, күнделікті сол мақсаттарға жетуге қадам басу керек. Демек, өзара сөйлесіп, соның барлығын жасау керек. Я, Венера ханым, ондай ойды бізге, біз домбыра саласына барған кезде, мәртебе деген Батырдың әпке сияқты болып кеткен адам айтқан. Өзінің кәдімгідей көрсет, мен нанша блокнотым бар, мен жазғам, осындай сендер деп. Мотивацияны алдық та, мне кажется, барлығы сол себе мотивацияны алады та, біраз уақыт өткеннен кейін ол мотивация уже жоқ болып кетеді. Мен түсінбеймін, осы мотивация деген сөз, сіздердің өмір сүріп жүргендеріңіздің өзі ол сіздер үшін мотивация. Ертеңгі күнді қалай өткіземін, ертеңгі күнім қалай болады, қаражатты қайдан табамын, жоспарларымды қалай жүзеге асырамын дейтін ол өздеріңізге керек нәрсе ғой. Түсінбеймін, кімнен сіздер бір нені күтесіздер? Мынау маған бүйткенде, мынау сөйткенде ешкім ештеңке демейді сіздерге. Ешкім ұйықтап жатқан жерлеріңізден тұрғызып бар да жұмыс істе деп айтпайды. Сол себепті өздеріңіз білу керексіздер соны, Анна. Ал Батырдың айтқан сөздері және сенің салыстырмалы түрде айтқан сөздеріңе байланысты екеуіңізге де сөйлесу керек секілді, иә? Дұрыс қой? Венера ханым, бір нәрсе айтсам бола ма? Айтасың, кемеңгер, үлгересіңдер. Бірақ Батыр, болашағын білмеген қыздан мен қорқам дегенің, ал Анна, сенің жігіт қараш өзге жігіттерге деп салыстырғаның, бұл мәселе. Онда сіздерге бір кішігірім тапсырма берейікші. Келесі ортаға шыққанға дейін бір мысал, мына жерге бардық, мынаны істедік, мынаны жүзеге асырдық деп бір мақтан ететіндей бір жақсы жаңалықтарыңызбен келіңіздерші. Келістік пе? Иә. Анна? Айтарың? Жоқ. Тырысып қалдың, иә? Қаз Батырмен сөйлесем ана жақта. Бірақ ренжіп қалдың. Батырға, иә. Не болды? Ішіңге. Бірден жылағың келіп кетті ме? Анна? Жоқ. Ал енді өзінше боламыз енді қазір енді. Батырмен тағы да бір апта сөйлеспейміз, одан кейін бір апта бойы Батырды тырысып қалады одан кейін. Не істейміз, сырласу кафесіне жіберейік, Медина шайымен әңгіме айтып қайтасыздар. Ендеше шығарып салайық.